kongırdı beni, kongırdı seni. Jel toksan jeli ızgarlı soldırdı güldü, ondırdı nurdu. Köngülde mungulu biz kaldı. Желтоқсан мына халқымыз үшін, еліміз үшін өте бір сондай маңызды күн деп айту керек. Бір жағынан қасірет күні, өйткені осы күндері ол 16-17 желтоқсан күндері, 18 желтоқсан мына Алматыда 86 жылы қаншама қазақ ағаларымыз өздерін құрбандық қылып осы біздің тәуелсіздігімізді алып келді деп айтуға болады. Kançama adamlar, kançama jas sol kezde bozdaqtar qaytıs boldı, kırşından qıyılıp. Endi osıdan 10 yıl burun, 2011 yılı, mına Mangıstau oblısında, Janaözen qalasında, tağı da osında köteliş bolıp, kançama özümüzdün, eldin, mına batırları, azamattar sol jerde qaytıs boldı. Bilik bizde mına adamlar özü bir sonday bir tävilsiz sonday bir erkin sezinip özünün bir dausın aytqısı gelse bilikke osınday qan tögispen ayaqtalıp jatır onday neler. Ol bilik hali de ausqan joq, sol oturgan bilik hali otur. Endi bul kun bir jağınan mınau tävilsizligimizge 30 yıl tolgandan keyin bir jağınan meyram, mereke, biraq ekinci jağınan osınday qasiret günü. Енді мен ойлаймын, біз біріншіден бұл қайтыс болған, өзін құрбан болған осы күні азаматтарды, ағаларымызды ешқашан ұмытпауымыз керек. Әр қашанда еске сақтап, әр қашанда осы күні жиналып, еске алып оларды. Ол енді ең бірінші, бірақ мен ойлаймын, олардың бастаған тәуелсіздікке, тәуелсіздік үшін бастаған күресі әлі аяқталған жоқ. Өйткені әсіресе қазіргі күндері біз көріп отырмыз. Біздің тәуелсіздігімізге өте үлкен бір қауіп төніп жатыр. Әсіресе мынау қасымыздағы Ресей Федерациясының. Өйткені олардың депутаттары, олардың өте үлкен жоғары лауазымды азаматтар ол жерде. Мынау біздің Қазақстанның жерлеріне көзін салып, бұл біздің жерлер, бұл біз оны тартып алып қоямыз, ертең Украинадағыдай жаңа бұл жерге келеміз деген сонда әңгімелер болып отыр. Одан кейін біз қазір көріп жатырмыз, біздің билік оларда кейбір нелерді жаңағы тәуелсіздікке қатысты мәселелерді сол Ресей Федерациясының билігінің қолына беріп жатыр. Мәселен, анау күні біз ол мәселе бойынша митингті өткіздік, әлі де күресіп жатырмыз үкіметпен. Ол мынау мемлекеттік басқару жүйесін Ресей Федерациясының билігіне солардың қолына беріп отыр. Мына қазір көреміз енді жылдың аяғына дейін олар сол келісім шартқа қол қоямыз деп сөйтіп айтылып жатыр. Бірақ біз енді үкіметпен әлі де бұл мәселе бойынша күресіп, мен ойлаймын, әлі жеңіске жетеміз бұл мәселе бойынша. 25 қазанда декларация қабылданған күн. Соны біз атап өтейік. Жайма шуақ күні, амынау қаралы күнді неменесі қабаттастырамыз деп қанша жаздық айттық. Елең ет, ой біз слышишь кешеде айтып жатыр, бізді еститін мемлекетпіз деп қайдағы. Ал енді мынау мен қабаттастырады. Сондықтан енді біздің сол, ал бұл тәуелсіздік ай, мынау оқиға 16-17 біздің 86 бүкіл Советтер одағына дүмпу беріп, сол біздің жастардың арқасында сол Совет одағының мемлекеттері тәуелсіздік алды. Әр мемлекет. Соны әлі күнге дейін олардың бірі мойындамайды иттер. Әсіресе мына Ресейдің жандайшаптары көрдіңіз бе тиісіп Федоров Қыртынбайлар сондай ұят болды, істемеген жоқ. Бұлар
bizim yer deydi. Qaydağız senlerin atağının bası. Bizim yerimiz, bizim arkamızda, bizim babalarımızın arkasında Moskva memleket kurulgan. Bizim babalarımızga bular salık tölegen. Al endi tävelsiz memleket bola turup biz 30 yılda osunday jağdaylardı halkımız basından ötkerip jatır. Mine biz osunu eşkaşan umutpawımız kerek. Bul jene umutulmaydı da. Bu kısını altın harfinin Kazak halkının kösemi deyip mine jige jazıp koyu kerek mine altın harfinin. Kaçer bunu kim? Keles urpak kim deyit? Mine jerden bilmeyit. Ya beriksiz. Biz mine jerde turu kerek Kazak ulutunun kösemi taşınıp altı oğlus salık bolgan deyip tugulday jazılu kerek. Mine jerde tüsüksüz tek Jumabek Taşent deyip jazgan o kısının tuğan jılı kaşan kaytıs bolgan jäne Kazakstan bükül törtkül dünyede eskertkiştin astına jazat kızmetin istegen. O kısı basın bayge getirken kılışına kanı tamgan Kızıl İmperiyaga karşı çıkan Japadan jalgız. Süytüp basın bayge getirip özünün kizmetinden getirip sonra şettetilip bükül baska kırından karap jäne bunu kudalap artınan tüsüp sonrasına karamay Kazak için jampida bükül yerin saktap elin saktap üstüp bularda keşege baydalı şeşen aytkanday aksaut deyip aytamız atkanda oğ etpese argımak deyip aytamız jelgende jılkı jetpese akıllı деп айтамыз тозған елді септесе, ер жігіт деп айтамыз жауға тастап кетпесе, жерін жауға тастамай, мына Орыс империясына қарсы тұрып, осындай тұлғаның біз тікелей ұрпағымыз, біз кеше көкбөрінің ұрпағымыз, сақ ғұн болған бабаларымыз. Сол үшін қазақ мүкшілемек өз елінде қазақ айтады, әркім өз елінде қораз дейді. Еңсеңімізді көтеріп, "Ей, қазақпын мен" деп өз елімізде жүрміз ғой. Сол тәуелсіздік мына жерде қалай? Тәуелсіздік алған күнімізге 30 жыл құтты болсын деп айтамыз бір жағынан, екінші жағынан тап осы күні 16-17 1986 жылы қаншама боздақтар қыршынан қиылды. Біз еске алу күні дейміз ба? Бұл шатастыратын болдық шын айтайын. Осыны бір жағына шығару керек. 30 жылда бар ғой. Не болмаса бұны Құран бақшылау керек. Не болмаса бұны бұл кезде осы күні құттықтап жатыр бір-бірін. Бұл түсініксіз де бұл тәуелсіздік күні басқа күнге қою керек. Мына күнмен қабаттастырған, ол шатастырған ол дұрыс емес. Менің бір ұсынысым бар. Мына жоғарыда жатқан ақшағалы ағаларға ұсынысым бар. Мына күнді тәуелсіздік күнді басқа күнге қою керек. Өйткені бүгінде шейіт болған біздің ағаларымыз, апаларымыз. Бұны я әр емес, я бер емес шатастырып, бүкіл жерге шатастырады. Қай жерге барсаң біздердің миымызды асып. Мысалы мынау органда жүрген ағалар біздер түсіріп жатыр. Түсіре берсін. Біздер жаман бұл елдің өсіп өркендеуіне, осы Қазақстанның дамуына біз атсалысқымыз келеді. Бізде өзге өркениетті елдердің қатарына кіргіміз келеді. Біз бұл елдің жауы емеспіз. Біз осы елдің толыққанды азаматымыз. Қазақ десе қабырғамыз қайсап, қазақ десе ішкен асын жерге қоятын жігіттер мынаны тұрғандардың бәрі. Сол үшін сіздер ойламаңыздар, бұл біз жау емеспіз. Біз қайта осы елдің өскенін, өркендеуін қалайтын ұрпақпыз. Сегодня депутаты Государственной Думы Российской Федерации поднимает вопрос, чтобы присоединить Казахстан к России, такие как негодяи Федоров, Шпиров, Никонов, Жириновский. И вот недавно выступил еще один депутат Государственной Думы, Бородай. Честно сказать, этот Бородай уже обнаглел. Воевал в ДНР на стороне сепаратистов против украинской армии. Захватил землю украинскую, землю, где Крым, Донецк, Луганск присоединили уже почти к России. И вот эти вот негодяи теперь сегодня, вчера, уже говорят, чтобы присоединить Казахстан к России. До какой степени будем терпеть вот такие вот бессовестные выпады наших депутатов? Почему Министерство иностранных дел засунуло голову в песок, как не знаю кто, и молчат? Никакого нету заявления со стороны министерства, со стороны наших политиков, наших депутатов, мажориса парламента. Молчат, все боятся всего. Сколько можно терпеть? Я считаю, что мы, Казахстан, должны выйти из ОДКБ, ШОС, СНД, где находятся все российские организации, все находятся вот эти вот представительства и ведомства. Нам необходимо объединяться с странами тюркского мира, мусульманского мира. Должен быть единый тюркский военный союз.
должно быть единое тюркское государство. Поэтому вот эти вот вопросы надо необходимо решать сообща. У нас одно знамя. Мы верим одному Аллаху. Поэтому нечего нам смотреть на Россию. Пора уже уходить от этих вот непонятных депутатов, от этих непонятных политиков, которые сегодня заявляют открыто. Мына біздің Нұржан Әлтаев ініміз осы бабамыздың жолын ұстанады деп мен кәміл сенемін. Осы бабаларымыздың жолымен жүреді деп мен кәміл сенемін. Бекерден бекер Құран ұстаған жоқ бұл. Бұл өзі сопылық жол ұстап жүрген. Біздің ата-бабамыздың дәстүрі дінін қолдап жүрген азамат. Және біздің елімізге өзіміздің ата-бабалар ұстанған дәстүрі дінді әкеп сыйлайтынына мен сенімдімін. Қазақ деген затым бар, қайрат деген атым бар, атам десең атыңдар. Сондықтан бұл жерде мынау мен ойлаймын, қазақ деген халық өте намысшыл. Ешқашан өзінің жерін, ешқашан өзінің бостандығын, еркіндігін ешкімге бермейтін халықпыз. Сондықтан әрқашанда осы біздің еліміздің мүддесінде, жеріміздің мүддесінде тұрайық ағайындар. Егер тағы да осындай нәрселер болатын болса, біздің тәуелсіздігімізге, біздің еркіндігімізге біреу қол сұғатын болса, бәріміз бір адамда шығып, осы жерде тәуелсіздігімізді сақтап қалуымыз керек. Осы батырларымыздың, біздің батыр ағаларымызды, Жұмабек Тәшенов сияқты, кешегі 86 жылы желтоқсанда Алматыда шыққан, содан басталды, содан Совет одағы құрып кетті, содан бастағаннан. Сондықтан осындай батыр ағаларымызға әрқашан тағзым етіп, балаларымызға үйретіп, балаларымыз өздерінің балаларына айтсын осы есімдерді, осы аттарды. Кеше Жаңа өзенде құрбан болған батырларымыз билікке өзінің даусын жеткіземіз деп сол жерде құрбан болған, олардың аттарын ешқашан ұмытпауымыз керек.